Досым, анау балалармен ойнап жүрген сенің ағаң ба? Иә, менің ағам. Ренжіме досым. Ағаң жынды болса, достарыңның алдында жүруге намыстанбайсың ба сонда? Досым ақ, бері қара. Не мыңғырлап тұрсың сен? Сенің ағаңда ініңде жоқ. Аға мен інімнің қандай екенін білмейсің сен. Сені де дос дейді ау. Жоғалса жынды ағасы кеп қалдыңыз ба? Ой, қайнаға түріңіз жалынып құлап қалдыңыз ба? Не болды, тыныштық ба? Өзінен өз жерге жатып алыпты тағы да. Ағаңды қараудан шаршадым. Көп сөйлей бермей шайың дайында бар. Аға, ішеріңіз ауыр қалмады ма? Жүріңіз, сіз душқа шомдырып келейін. Бірдеңе айтсам ренжімейсің бе? Жоқ, ренжімеймін, айта бер. Сіңілдерім үйге келе алмай жүр. Үйінде жынды ағасы бар деп. Соған ағамызды жындыханаға өткізіп жіберейікші. Иә, дұрыс айтасың, соны мен бұрыннан ойлап жүрмін. Бар, балаларды киіндір. Жарайды. Тоқтаңыз, балаларды қайда апарамыз? Балаларды детдомға өткізіп, ағам жындыханаға тапсырып келемін. Не айтып жатсың? Ол біздің балаларымыз ғой. Не үшін детдомға өткізуіміз керек? Балалар жайлы айтып едім, жақпады ма? Егер тағы да ағам жайлы бір сөз айт, ағам демек, seni жындыханаға өткізіп жіберем. Жуал бар. Ağa ana tırlık gününde birin katilliği gerek, birin silav gerek. Ağa ana birin жақсы körü gerek. Ağa ana yen жақын adamın senin, ağan, anan yen жақын adamın senin.